Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық тас жолы Астана Алматы, Астана мен Өскеменді байланыстыратын жол жақын 5 жылдың ішінде салынып бітеді. Сонда өңірлер арасында тауар айналымы артып, сауда саттық ұлғаяды. Елбасы жолдауында айтқан экономикалық саясатты насихатшылар келіп, Шымкенттегі корпорацияның біріндегі жұмысшыларға талдап түсіндіріп берді. Бұл корпорация өңірдегі автомобиль жолдарын салатын, жөндейтін ірі компания. Сол себепті де оларды жолдаудағы автожолдарға қатысты айтылған тұс қатты қызықтырған. Насихатшылар еліміздегі көлік логистикалық инфрақұрылым хаб негізінде дамитынын айтты. Елорда, Астана мен барлық өңірлер автомобиль, темір жол және әуе қатынастарымен байланыстыратын болады. Құс қанатталатын аумағы бар еліміздің қалаларын бір-біріне жақындату жолын ұстанған жаңа экономикалық бағыт Қазақстанды жаңа белеске көтеретінде айтылды. Осы жолдауда Қазақстанда өмір сүріп жатқан әлеуметтік жағдайды көтеру мәселесі күрделі қаралып отыр. Жолдауда 6 триллион ақша аударылып отыр. Мақсат еліміздегі емес, айналамыздағы болып жатқан жаһандық дәстүрлердегі түрлі экономикалық дағдарыстан шығатын тығырықты жолдарды қарастыру.